деген сөз ол енді қалай айтсам болады, кішкентай балдарға айтады оны, таңбайыңды қақпа, ондай жаман ырым деп. Қандай ырым екенін білмеймін бірақ точно, бірақ ондай сөз бар. Мен өзім оңтүстік қазақстаннан келемін, ырымды мақтысы айту керек, бізде ондай ырымдар көп. Расында ешқандай түсіндірмепті, таңдайыңды қақпа, просто жаман болады, жаман болады мен өстік и все. Не үшін, қалай? Жоқ, айта алмаймын. Қақпа ол жаман ырым қазақта, ол балаға айғайлайды, таңдайын қақпа деп. Ол бар, ол таңдайын қақпа, ол жаман ырым. Таңдайын қақсаң сен бірдеңеге өкініп, бірдеңе уайымдап таңдай қағады. Солай өйткені айтқан, мен білмеймін не айтқан, бірақ айтты, что анау тілің анау прогатиться етіп кетеді деп, сын сөйлей алмай қаласың деп айтты. Естідім жалпы ол туралы, таңдайын қақпа, сақау туралы келтіре ма, сосын айқайлады жалпы таңдайын қақпа деп үлкендер. Келесі бір ырым тыйымның бірі таңдайыңды қақпа деп айтады. Бұл әдетте оқыстан бір өкінішті жағдайларға кез болғанда таңдайын тақылдатып адам кей кезде өзінің эмоциясын, өкінішін білдірген. Сол үшін балалар ойнап әдет қылып бір таңдайын тақылдатып жатса, бұл таңдайын соғуға болмайды деген ырым. Өкініш қайталанбасын деген сол энергетикалық қуатқа сену ғой. Біздің халықтың болмысының өзі табиғат аясында көбінесе өмір сүргендіктен, табиғаттың осындай бір космогониялық, астрономиялық тылсым құпияларын жете білген, меңгерген халық. Сондықтан осындай құбылыстар материалдық, заттық кейіпке енбесін дегеннен болады деп ойлаймын. Босаған керме деп айтамыз, жаман болады. Енді мысалы басыңа бүйтіп қолыңды басыңа қойып керме дейді, жаман әдет жаман ырым дейді ғой. Енді толықтай оны бүйтіп шешіп тарқатып айта алмаймын, бірақ сол жаман әдет жаман ырым. Просто бұрыннан келе жатқан ырымдар ғой. Сол, наверное, бұрында босаған келіп тұрған кезде бір жамандық келген шығар, и сол қайталанбас үшін босаға келме деп айтып жатыр. Кішкентай кезімізде ғой. Керегіңе тұрма дегені бар, оны да әжем айтатын еді, істеме деп та. Не себептерін білмеймін тоже. Ал жалпы қазақта табалдырықты басу, есікті келмеу деген. Үйге жаман ырыс сондай алып келеді. Босаға да тұрма дейді, босағаны керме дейді. Жасау болмайды оны. Сол. Енді үйде мысалы босаған сен жауып тұстадың деген мағынада ғой бір жағынан. Бұл айтса, жауып тұстап отырсын деген сөз. Босағанда үйге келетін нәрсебің бәрі сол орында тұру керек, былайша айтқанда. Қазақтың босағаны керме ырымы ол ежелден келе жатыр. Біз оны ұстанамыз, сақтанамыз. Және бұрыннан үлкендер айтқан кезде біз оның мән мағынасын сұрап жатпаймыз, бірақ қазіргі балалар босағаны керме десең неліктен, ол не үшін керек, ол неге жасауға болмайды деген сұрақтар көп айтады. Біздің кезімізде ол болмайды, жасауға болмайды десе біз сонымен тыйылып қалатынбыз. Енді босағаны керме дегеннің мағынасын қазіргі таңда қарастыратын болсақ, ол босағаны оң мен сол жақты ер мен әйелмен байланыстырады екен. Осыған байланысты отбасындағы отанасы мен ағасының ара қасықтығын ашықтатпау мақсатында босағаны екі жаққа кермеу керек. Және босаға киелі саналғандықтан біздің келіннің босаға аттауы осының барлықсы осымен байланысты болады екен. Және жаугершілік заманында бір жаманатқа бар айтқан адам осы босағадан әрі аттамай кері шығып кетеді екен. Босағаның киесі, яғни жаңағы отбасының берекесін, бірлігін сақтап қалу мақсатында сол босағаның ары аттамай жаманшылықты үйге кіргізбей кері алып кету керек екен. Осының барлығысы бізде қазіргі уақытта енді көп отбасылар оны ұстанады, айтады. Және қазіргі таңда бір ерекшелік ол балалардың
неліктен деген сұрақты көбірек қоюы сол мақсатта біз өзімізде атана болғандықтан соны терең мағынасын қарастырып, соларға жауап бере алатындай, тұшымды жауап беруге мүмкіндік болатындай сөздерді, мысалы, мағынасын ашуға тұрсамыз. Көз тиеді деген ол болады. Соған сақтану үшін және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жаңағы пәлақ, ықлас, нас сүрелерін айтып сақтанып жүріңіздер деген аятул курсын айтып, осылай сақтанып баланы шомылдырыңдар деген. Если, допустим, как кішкентай балаға көрсетпеңдер дейді, көз тиеді дейді, мандайына бірдеме жағып қояды. Сосын некоторые свои секреты скрывают, квартира алды или машина алды, көз тиеді. Сонда ырымдар қазақ. Көз тиеді деген, мысалы, кішкентай нәресте туады. Сосын қонақтар келіп, оны мақтайды, қандай жақсы деп. Бірақ оған содан көз тиеуі мүмкін. Көз тигенде нәресте түнде жылайды, мазастанады. Солай болады. Көз тимеу үшін адамдар адамды аластайды, балаларды аластайды. Түзбен және сілінкемен. Көз тиеді, сөз тиеді деген тезіп жатамыз. Кішкене балаға да көз тиеді дейді, ауырып қалады дейді, солай ауырып қалады деп ойлаймын. Негізі естуім бойынша көз тиеді деген жаман сөз, ит тиді деген сөз айту керек дейтін. Көз тиді десе ол қайтыс болған адамды көз тиіп жаман ауру болып қайтыс болды деп айтады деп айтатын үлкендер. Көз тиеді, сұқ өтеді, тіл батады деген қазақта ырым осындай бар. Өйткені қазақты білесіз ғой, сөзді өте құрметтейді. Кез келген адам ойын айту үшін жаңағы 90 ауыз сөздің тобықтай түйінін бір сөзге сидіріп айтады. Немесе қатты қуанышында, ренішінде бір өткір сөздермен жеткізіп жатады қазақта. Сондықтан жаңағы сөздің қуаты туралы бұл жерде адам өзінің жаңағы артық ауыз сөйлемеу, білгенін айту, немесе орынды орынсыз тіл демеу адамды осындай бір сөз мәдениетіне дегеннен шыққан болу керек. Ал көз тиеді деген ол көздің де жаңағы адам өзі энергетикасы бар ғой адамның. Шын мәнінде ол кішкентай балаларға, жаңағы сұлу қызға, келінге, немесе жүйрік атқа сондай көз тиеді деп жатады. Қазақта да бар ғой. Көз тұлпарды қазанға түсіреді, немесе жаңағы адамды қабірге түсіреді деген. Сондықтан осы бір көздің көз сұқтануы адамға осыдан абай болу керек. Және де көз жаңағы жас балаға өз әртүрлі адамдар бар. Адамның жаратылысы құпия үлкен бір тылсым ғой. Сондықтан кейбір адамдар тіпті ешқандай жаман ойы болмаса да бір қарағанда өз көздері өткір адамдар болады. Осындайдан қазақ сақтанып, жаңағы кішкентай сәбиін, жас келінді, немесе жақсы бір іс бастаған кезде осы тіл көзден сақтасыншы деп сондай ырымдап жатады.